Мына әңгіме маған өте ұнады. Сіздер де ерінбей толық оқып шықсаңыздар. Болған оқиға ізімен. Қазір көп әкелер әйеліне қолқанат, баласына құл болып жүр. 6 жасар балам «Су ішем, мама, су ішем» деп еді, ана жақта бала емізіп отырған әйелім кітап оқып отырған маған: «Анаға су құйып бере салшы», – деді. Мен осының алдында ғана осы Намыс сайтындағы «Әкенің беделі қалай өседі» деген анау бір мақаланы оқымағанда, баяғымша ұшып түрегелер ме едім? Міз бақпадым. Естімеген кісідей есінеп, құсынап кітабымды оқи бердім. Бір кезде емшектегі баланы сілке тастап, қатыным: «Жұлқынсын, кішкентай ғана нәрсе ғой, тұяғың қимылдаса, өліп кетесің бе?» – деп шаптықты кеп. Үндемедім. Күн күркіреп, найзағай жарқылдап, жаңбыр сіркіреп басылған соң, ештеңе болмағандай жұмсақ қана: «Келші», – дедім. Мен де мұны кішкентай нәрсе деп ойлайтынмын. Жоқ, бұл әсте кішкентай нәрсе емес екен. «Отыр, сөйлесейік», – дедім. Бүгіннен бастап баламның жұмысына мені қолқанат қылуды тоқтат. Оның шамасы келмейтін, әке ретінде атқаратын, көмектесетін жұмыстарды көрсетер мейірімнің мөлшерін өзім білемін. Ол 10 минут кешігіп су ішсе, шөлден өліп қалмайтын еді. Балаңды емізіп болған соң, жұлқынбай бұлқынбай барып құйып бере сал, әйтпесе өзі құйып ішетіндей қылып үйрет. Дәл осылай кете берсек, бұл балалар ертең екеумізді де құл қылып, дегенімен жүргізетініне көзім анық жетті. Қысқасы, сен мені құрметтетіп балаларды тәрбиелеуің керек екен. Балаларымыздың бойына қорыққаннан емес, құрметтегеннен сыйлайтындай дән егіп үлгеруіміз керек екен. Ертең үлкейгенде кішкене кезінде қорқытып басқарған амалың жүзеге аспай қалады. Сонда не амал істемексің? Міне, 6 жас, кешіктің. Сонда да ештен кеш жақсы. Балам, әкеңнің киімін жоғары көтеріп қой. Балам, әкеңнен ұят болмасын. Әкеңнің аяқ киімін дұрыстап қой. Әкеңді тамаққа шақыр. Әкеңнен рұқсат сұра. Әкеңді шығарып сал. Әкең келе жатыр, үйде жинастырың. Әкеңнің мазасын алма. Осындай сөздердің бір күнде кем дегенде біреуі айтылып тұру керек және мұны балаға істете біл. Ал мен «Мамаларыңа рахмет айтыңдар, мамаларың ренжіп қалмасын, мамаларыңа сыйла берейік, мамаларыңмен ақылдасыңдар» деген сөздерді айтып тұруым керек. Ойындағысы болмай қалса, жер тепкілеп, жер тырнап жылап, екеумізді боқтап жатқан мына боқмұрын ертең басымызды қай оңға қаратар дейсің? Сен мені қазірден бастап өзіңе қолқанат, балама құл қылмай ақ қой. Мұны тыймасаң, ертең ақ сен де менің қатарыма қосылып, келініміз бен баламыз отырған арбаға жегілген қос аттай қос аяқтайтынымыз анық іс. Ақырып қалайын десең, жүрек қабы жарылып кете ме, түртіп қалайын десең, қабаттан секіріп кете ме деп тірі күйік тартудан Құдай сақтасын. Баланы жұмсап үйрен. Ауылда өскен баламыз ғой, жұмсалғаннан жаман болған жоқпыз. Баяғыда Жиреншеге біреу «Қолқанатың бар ма?» дегенде, ат үстінде тұрған Жиренше «Бар» деп, 3 жастағы баласын көрсетіпті. «Ойбай ау, мынау да қолқанат па?» депті жолдасы. Сонда Жиренше жерге қамшысын тастай салып, 3 жастағы баласына: «Балам, қамшымды алып беріп жіберші», – депті. Баласы домаланып келіп, қамшыны жерден көтеріп, әкесінің қолына жеткізіпті. Сонда Жиренше: «Қолқанат деген осы емес пе?» деген екен. Оған қарағанда, одан 2 есе жастағы бала су құйып іше алмайды деген не сұмдық? Баяғы демей ақ қояйын, өз әкемді, өз ауылымдағы әкелерді көрдім. Кедейін де, байын да көрдім. Қонаққа барса да, бала көтеріп безілдеп немесе шынашақтай баласына «Сөйтесің бе, бүйтесің бе, қане, мынаны көрші» деп маймылша билеп тұратын бүгінгідей әкелерді көрген емеспін. Баласына әкесін сыйлата алған әйел – нағыз әйел. Ол әйелдің басы баласының алдында да, жарының алдында да қадірлі боларына күмәніңіз болмасын. Алладан алар сый басқа. Әңгіме оқығанның ең болмаса бір екеуінің санасына жетсе, өкінбейсіз. Сіз сол адаммен келешекте құда жекжат болуыңыз бек мүмкін. Әрбірімізге Жаратқан Ие жақсы ата, әже, әке.